Еліміздегі студенттердің шәкіртақысы өсті. Премьер-министр Олжас Бектенов маңызды құжатқа шілдайында қол қойған еді. Қаулыда өзгерістердің бірінші қыркүйекте күшіне енетін айтылған. Шәкіртақы көлемі қалай өзгерді? Гүлмаралыз тақырыпта толықтырады. Ислам әден Ұлытау облысының тумасы Амангу Алматыға келген көп жастың бірі. Қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде білім алады. Үшінші курс студентінің айтуынша, шәкіртақының өскені алып Мегаполисте оқитын жастар үшін айтарлықтай көмек. Мен оқуға түскенде стипендия 42.000 теңге берілді. Енді жоғары курстар айтады, оған дейін 36.000 теңге берілген екен. Біз түскен жылы 42.000 теңге берілді де, кейін біз үшінші курсты бастап оқып жатқанда өзі міне 47.000 теңге болды. Әрине, әр студентке стипендия өскен жақсы ғой. Дұрыс, қолдаймын стипендияның өсуін. Бакалавриат студенттерінің стипендиясы 47.135 теңгеге дейін өсті. Ал педагогикалық және медициналық бағыттарда оқитындар 75.600 теңге шәкіртақы алады, яғни 20% артты. Ал колледж студенттерінің шәкіртақысы 50% өсті. Сондай-ақ интернатурада оқитындар енді 85.376 теңге, ал резидентура студенттері 123.122 теңге көлемінде стипендия алады. Магистратура деңгейінде стипендия бізде былтыр 97.000 теңгені құрайтын болса, ағымдағы жылы 107.000 теңгені құрайды, ал докторанттар үшін стипендия 217.000-нан 240.000-ға дейін артылды. Айта кетейін, шәкіртақы көлемін көбейту бойынша кешенді жұмыс елімізде 2020 жылдан бері жүргізіліп жатыр. Соның нәтижесінде келесі оқу жылында жоғары оқу орындары мен колледж студенттерінің стипендиясы 2 есеге, магистранттар мен докторанттар үшін 1.75 есеге өсетіп жоспарланған. Гүлмаралыз Ақжаркенова, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.